Барларыңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен роза мантының рецептісімен бөлісетін боламын. Алдымен подписацияны басып, қоңыраушаны басып кетіңіздер. Мінекей алдымен жұмыртқамызды жарып аламыз. Сосын қозғап аламыз. Сосын үйдің температурасында тұрған жылы суымызды құятын боламыз. Мінекей дәміне қарап тұз саламыз. Жақсылап тұзы ерігенше араластырып аламыз. Бұл рецепт мінекей тұрмысқа шығайын деп жүрген қыздарға, жас келіндерге өте керемет рецепт. Осы видеоға қарап жасап көрсе болады, өте дәмді болып шығады. Мінекей електен өткен ұнымызды шетінен қасықпен салып, қамыр жасайтын боламыз. Бірденен ұнымызды салып, бірденен қатты қамыр болып қалады. Сол үшін қасықтап салып, қамыр илеген әдемі болып шығады. Дәл менің рецептім бойынша жасап көрсеңіздер, мантылеріңіз өте дәмді болып шығатын болады. Қасықпен араластырып болдым, енді қолмен илеп зуала жасайтын боламын. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, астына комментарий жазып кетіңіздер. Күнде рецепт салатын боламын. Роза мантының толық рецептісін описаниясына қалдыратын боламын. Сол жерден қарап, жасап көрсеңіздер болады. Қамырларыңыз қатты болып қалмау қажет. Қатты емес, жұмсақ емес, орташа болу қажет. Мінекей осылай илеп қамырымыздың басын біріктіріп аламыз. Мінекей осылай илеп аламыз. Ұнымызды аз-аздан салып илейтін боламыз. Осылай аз-аздан салып қамырымыздың басы біріккенше илейтін боламыз. Июі қанған қамырдың көп ұн қажет етпейді, жайғанда жабыспайтын болады, және жылтыр болатын болады. Мінекей қамырымыз дайын болды. Енді бөлме температурасына 20 минутқа қойып қоятын боламыз. Мінекей бөлме температурасына 20 минутқа қойып болдық. Енді және тағы да уақыттарыңыз бар болса, тағы да илеп, тағы да бір 5 минут қойып қойсаңыздар, қамырларыңыз жылтыр болып шығатын болады. Мінекей мен илеп, тағы да бір 5 минутқа қойып қоямын. Мінекей 5 минутқа қойып болдым. Енді зуала қылып кесетін боламын. Суала жасап осылай. Тағы бір 5 минут қойып қоямыз. 5 минут болғанша ішіндегі пиязымызды майдалап, ұсақтап турап аламыз. Пияздарыңызды дәу-дәу қылып турасаңыздар болмай қалады. Ұсақтап турасаңыздар сочный манты болып шығады. Барлығын осылай турап аламыз. Картошка, сәбіз салсаңыздар да болады. Мен тек фарш пен пияз араластырып жасап жатырмын. Сіздер өздеріңіз қалауларыңызша салсаңыздар болады. салмасына басқа да заттар салып,
жасай берсеңіздер болады. Мен фарш пен пиязды араластырып, тұз қосып, бұрыш қосып, дәміне қарай және жарты пиала сүт қосып жіберем. Сонда дәмі керемет болып шығады. Дәмді болып шығады. Осылай жақсылап араластырып, тұзы бұрышы араласқанша араластырып аламыз. Мінекей қамырымыз дайын болды. Мінекей қамырымыздың шетінен басып, оқтаудың көмегімен дөп-дөңгелек қамыр жайып алатын боламыз. Қамырымыз мінекей қамырымыз жұқа болып жайылу қажет. Оқтаудың көмегімен екі шетінен басатын боламыз. Осылай оқтаудың көмегімен екі шетін басып, дөп-дөңгелек қылып қамыр жаятын боламыз. Осылай мінекей екі шетін жауып барып жаямын арасында, сонда қамырларыңыздың шеттері қалың болмайды. Жұқа болып шығатын болады. Сіздер де дәл менің видеомдағыдай жасап көрсеңіздер болады. Мінекей келесі екінші бетінде солай қайырып бір жайып алатын боламын. Сонда менің қамырым бір текст болып шығатын болады. Мінекей жайылып бітті. Енді қамырымызды шетінен кесіп, ішіне салмасын салып, фаршымызды ішіне ұзына бойы жіңішке етіп салып шығатын боламыз. Осылай салып, түйеге оңай болу үшін қамырымызды жауып шығамыз. Сосын барып орап шығамыз. Мінекей роза мантымыз дайын. Осылай болып шығады. Келесін ұзын болып кетсе, ортасынан бөлсеңіздер кішкене болады. Жегенге ыңғайлы болу үшін мен кішілеу қылып жатырмын. Осылай жасап, мінекей ортасынан осылай бөліп аламыз және фаршымызды ұзынша етіп салып аламыз. Қиын емес, оп-оңай. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қазақша контентті қолдап, лайк басып, подписацияны басып, қоңыраушаны басып, менің каналыма тіркелсеңіздер болады. Мен күнде неше түрлі видео салатын боламын. Сол видеомды қолдап отырсаңыздар болады. Мінекей келесі қамырымызды жайып, дәл осы алдыңғы видеодағыдай жайып аламыз. Бұл қамырымызды да солай жайып алып, осылай чүпәраның қамырындай қылып кесіп алсаңыздар да болады. Қамырыңыз ұзынша болып кессеңіздер де болады. Осылай барлық 3 су аламды да жайып түйіп шықтым. Сіздер отбасыларыңызға қарай жасай берсеңіздер болады. Мінекей подливкасына пияз бен сәбізді қуырып алдым. Помидор салып жіберсеңіздер де болады, болгарский салып жіберсеңіздер де болады. Өздеріңіз қалауыңыз бойынша. Сау болыңыздар.